Қазақстан тарихы бұл мың жылдықтарды қамтитын жазбалардың жиынтығы. Ұлы даланың өткені әйгілі сақтардың, түркі халықтары өркениетінің және ұлы жібек жолының тыныс тіршілігімен сабақтас. Қазақстандықтар өз заманында мәдени даму жолындағы әлемге озық технологияны үйреткен еуразиялық мәдениеттің ұрпақтары. Бүгінде бұл идеяны республикамыздың ұлттық музейі мен Қазақстанның мәдениет және спорт министрлігі алтын адамның әлем музейлеріне шеруі жобасы аясында жүзеге асырып келеді. Бас тарихи қордың жұмысы Нұр-Сұлтан қаласында өткен баспасөз конференциясында қорытындыланды. Есік қаласынан табылған ұсақ жауынгері 2019 жылы әлемнің 6 жетекші музейінің төріне қойылды. Ұлы дала тарих пен мәдениет көрмесін алғашқы болып Татарстан елінің жұртшылығы тамашалады. Мәдени шара Қазан Кремлі мемлекеттік қорық музейінде өтті. 127 экспонат – археология, этнография, зергерлік бұйымдар мен қару-жарақтардың бірегей құнды бұйымдарын өткен ғасырдың зергерлер жасаған. Олар Еуразия жеріндегі мәдени мұраның көрінісін сипаттайтын жәдігерлер. Нұр-Сұлтан қаласындағы баспасөз конференциясына қатысқан Қазандағы Ислам мәдениеті музейінің директоры Илнур Низамиев бұл көрменің мәдениет пен археология саласында нағыз мерекеге ұласқандығын атап өтті. В этих выставках, что мне дорого, что эти истории про на предметах 2500. Бұл көрмеде маған 2500 жылдық тарихы бар заттардың бүгінгі заманмен астасып жатқандығы ұнады. Ол заттардан біздің бүгінгі заманауи дүниелерді байқауға болады. Экспонаттардың басты ерекшелігі осы да деп ойлаймын. Біздің музейдің ғылыми қызметкерлері көне жәдігерлердің бір-бірімен өзара байланысын тауып, олардың мән-мағынасын бүгінгі тілмен түсіндіруді көздейді. Менің ойымша, осындай деректер келушілерді ерекше қызықтырады. Бұл алтын адамның әлем музейлеріне шеруінің басты жетістігі деген пікірдемін. Посетителю в душу, и мне кажется, в этом вот рецепт успеха выставки «Шествие золотого человека». 2019 Өзбекстандағы Қазақстан жылы болып жарияланды. Айтулы жылдың ашылу салтанаты Ташкентте ұйымдастырылған Ұлы дала тарих пен мәдениет көрмесінен бастау алды. Өзбекстанның өнер музейі бір ай бойына келушілерді Қазақстанның тарихымен таныстырды. Алтын адамды Ташкентте қабылдаған музей директоры Васила Файзиева Нұр-Сұлтанда өткізілген баспасөз конференциясында көрмені 10 мыңнан аса келушілердің тамашалағандығын айтты. Выставка «Великая степь. История и культура» в память... Ұлы дала тарих пен мәдениет көрмесі өзбекстандықтар үшін естен кетпес мерекеге айналды. А также самым богатым впечатлениями для узбекистанцев. Солтүстік Македонияның өкілдері де Қазақстандағы музейдің баспасөз конференциясына арнайы келді. Айта кетейік, Скопияның археологиялық музейінің төріне еліміздің алтын адамымен бірге 292 экспонат қойылған болатын. Солтүстік Македония жұртшылығы үшін бұл экспозиция күтпеген айтулы шараға айналды. Ал экспонаттардың арасында алтынмен апталған сақ жауынгері келушілердің бірден назарына ілікті. Алтын адамның әлем музейлеріне шеруі конференциясына қатысқан Солтүстік Македония археологиялық музейінің директоры Қазақстандық музейдің залдарын ерекше қызығушылықпен аралап, бірлескен жобаның нәтижесімен бөлісті. Ұлы дала және алтын адам көрмесі Македониядағы музейге келушілер арасында жақсы пікірге ие болды. Бұл көрме көпшілікті сонымен қатар әртүрлі өңірдегі көшпелі халықтардың өзара ортақ байланысының бар екендігімен де қызықтырды. Көрменің келесі эстафетасы Түркия еліне бұйырды. Мәдени шара Анкарадағы әйгілі Анадолы өркениеттерінің музейінде ұйымдастырылды. Ғылыми қызметкерлерден, реставраторлар мен қор сақтаушыларынан құралған ұлттық музейдің мамандары археологиялық алтын және күміс қорлардан 207 экспонатты музей сөрелеріне қойды. Халықаралық мәдени қарым-қатынасты нығайту мақсатында Нұр-Сұлтан қаласына Анадолы өркениеттері музейінің директоры арнайы келді. Алтын адамның қатысуымен ұйымдастырылған көрме Анкара тұрғындары мен қонақтары үшін айтулы шараға ұласты. Көпшілік Қазақстан тарихымен жақынырақ танысуға мүмкіндік алды. Әсіресе алтын адамның салтанатты киімі мен қару-жарағы оларды ерекше қызықтырды. Жалпы біздің музейге келушілер өте көп. Бірақ алтын адамның көрмесі кезінде олардың саны екі есеге артты.
2019 жылы Ұлы Даланың тарихымен оңтүстік Шығыс Азия елі де танысты. Бұл сақ жауынгерінің ең ұзақ сапары болды. Малайзия еліне 6 адаммен бірге 300-ден аса артефактор жеткізілді. Ұлы Дала тарихпен мәдениет көрмесі Малайзияның музейлер департаментінде өтті. Келушілер бір сәтке өткен ғасырға оралып, көшпенді халықтың тыныс-тіршілігін тамашалады. Жылы ауарайына үйренген малайзиялықтар Нұрсұлтанның қаһарлық сына қарамастан елордадағы жиынға арнайы келді. Ең алдымен мен Қазақстанның ұлттық музейіне алтын адам көрмесі аясында ұйымдастырған бірлескен жұмыстар үшін алғысымды білдіргім келеді. Менің ойымша, бұл Малайзияның ұлттық музейі үшін керемет тәжірибе болды. Көрме жақсы өтті. Келушілер саны да аз болған жоқ. Нақтырақ айтқанда, көрмені бір ай ішінде 21104 адам тамашалады. Өзімнің алған әсерім туралы айтар болсам, мен Қазақстанға бірінші рет келдім. Сондай-ақ өмірімде алғаш рет қарды көрдім. Нағыз қыстың ортасына тап болдым. Көшпенділер өркениетінің құнды мұрасы әлем музейлеріне өз шеруін жалғастырды. Оның келесі тоқтаған нүктесі көне Эллада астанасы. Грек жұртшылығы Қазақстан тарихын Афинадағы эпиграфиялық музейде тамашалады. Көне артефактер шалғай жатқан елдердің арасын байланыстыратын заманауи көпір болуы бек мүмкін. Афинада өткен көрме кураторы тіпті бірнеше мың жылдық тарихы бар елдердің өзара мәдени байланыстарын табуға болатындығын тілге тиек етті. Көрме тамаша өтті. Мені әсіресе келушілердің көп болғандығы қуантты. Біз олардың бұдан да арта түскенін қаладық. Көрмеге келушілер Афинадағы экспозицияның өтетін мерзімін ұзартуды сұрады. Дегенмен біз алтын адамның шеруі әлемнің бірнеше елдерінде ұйымдастырылғанын білеміз. Сондықтан да бұл көрменің қайда өтсе де үлкен жетістікке ие болуына тілектеспіз. Ал біздің әріптестік байланысымыз нығая түседі деген сенімдеміз. Біз үшін бейтаныс өркениетпен әсіресе сақтардың өркениетімен жақынырақ танысу өте маңызды. 2019 жылы Қазақстанның құнды артефактері Өзбекстан, Македония, Түркия және Малайзия елдерінің музейлерінде көрсетілді. Заманауи еуропалық мәдениеттің алтын бесігіне айналған Грекия алтын адамның әлем музейлеріне шеруі көрмесінің соңғы нүктесі болды. 3 жылдың ішінде Қазақстан тәуелсіздігінің символы 12 елде таныстырылды. Проектом «Шесть золотого воина» оно нам дает возможность с оптимизмом смотреть. Алтын адамның әлем музейлеріне шеруі жобасы еліміздің музейі мен археологиялық жұмысының бұдан әрі дамуына ықпал етеді. Әлемнің түкпір-түкпіріндегі музей сөрелеріне қойылған еліміздің мұндай тарихи деректері үлкен жетістікке қол жеткізуге мүмкіндік береді деген сенімдемін. Біріншіден, біз шетелдіктерге өзіміздің ежелгі тарихымызды көрсеттік. Бұл ғалымдардың және туристердің біздің елге деген қызығушылықтарын еселен түсіретіні сөзсіз. Бұл дегеніміз мемлекетіміздің саясатының ежелгі тарихымызды насихаттау және оның құнды деректерін сақтау жұмыстарының дұрыс жолға қойылғандығын аңғартады. Қазақстан тәуелсіздігін алған жылдары мұндай шараларды ұйымдастыру қиын болғанымен, қазіргі уақытта біз халықаралық деңгейге шығып, әлемнің ірі музейлерімен әріптестік байланыс орнаттық. Стадия независимости Казахстана, то уже сейчас мы уже выходим на очень международный уровень, когда смело сотрудничаем с крупнейшим музеем. Ұлттық музейдің артефактор топтамасы соңғы археологиялық жұмыстардың нәтижесінде бірнеше құнды жәдігерлермен толықты. Сондықтан да алдағы уақытта алтын адамның қатарына тағы бір экспонат қосылуы мүмкін. Ол отандық ғалым Зейнолла Самашевтың Шығыс Қазақстан облысы Елеке сазы қорғанынан тапқан жауынгері. Конференция барысында экспонаттың реконструкциясы салтанатты түрде көпшілікке таныстырылды. Это второй неграбленный золотой человек, его реконструкция научная, если дополнит вот эту реконструкцию. Бұл осымен тоналмаған екінші алтын адам. Оған ғылыми түрде реконструкция жасалды. Егерде есіктен табылған алтын адамның реконструкциясын қосатын болсақ, бұл жаңа деректерді анықтауға мүмкіндік береді. Есік қорғанынан табылған алтын адам біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырға тән болса, екіншісі біздің заманымызға дейінгі 8-ші ғасырға тиесілі. Мұндай жәдігер ғылыми тұрғыда да, көркемдік жағынан да зерттеуді қажет етеді. Себебі антикалық өркениет пен өзге де дәуірлер сақтардың кезеңімен салыстырғанда бірнеше ғасырға кіші. Античный мир и другие миры, они намного моложе, чем вот наш сакский мир. Алдағы уақытта Ұлы Даланың көшпенді өркениетімен өзге де елдер танысатын болады. 2020 жылы алтын адамның әлем музейлеріне шеруі Үндістан, Литва, Индонезия, Италия және Германия елдерінде жалғасын таппақ.